Бақыттың үлкені қайғының кішкентайы болмайды. Арман деген көп белес, біріне шықсаң, бірі бар. Көзі соқырға жолдас болсаң да, көңілі соқырға жолдас болма. Бағы жанған жігітке пәле-жала қонбайды. Бағы тайған жігіттің тілегені болмайды. Жарты әлемді билеуден жеке басты билеу қиын. Асығыстық өмірдің тәтті дәмін татқызбайды. Ала бөтен өзімшілдіктің ар жағында ала бөтен әлсіздік жатады. Бір адам қазған құдықтан мың адам келіп су ішер. Терлеп еңбек етпегеннің тілегіне жеткенін көргенім жоқ. Көз өзіне сенеді, құлақ басқаның сөзіне сенеді. Жердің түбіне жететін күрек, алысты жақын ететін жүрек. Көздің жасын сүрткенше, сізді жылатқан адамды өміріңізден сүртіңіз. Өзіңді жақтырмайтын адамға назар аударма. Олар екі түрлі болады: ақымақтар және қызғаншақтар. Ақымақтар уақыт өткен соң өзі сені жақсы көріп кетеді, қызғаншақтар артықшылығыңыз қандай екенін біле алмай іштей өледі. Мықты болу үшін білім, бай болу үшін кәсіп керек. Дүниеде достан шыққан дұшпан жаман. Жөн білмейтін жақыннан жайды білер жат жақсы. Құлағанның сұрағанын өтесең, өтеуін Құдай береді. Жақсы киім бойға жарасады, жақсы жолдас ойға жарасады. Ақымақ жігіт белгісі аз күнгі баққа алданар. Рақат іздесең, бейнетінен қорықпа, қуаныш іздесең, қайғысынан қорықпа. Өмір шіркін өткен күндердің санымен ғана есептелмейді. Есте қалған оқиғалардың мәнімен де өлшенеді. Жұрттан бұрын сөйлеу жеңіл, жұрт айтпаған сөзді айту қиын. Зұлымдықтың кірпішінен ұлылықтың күмбезі қаланбайды. Досыңды өтірікпен жұбатқанша, шындықпен жылат. Биікке шықпағандар биіктен құламайды. Бармақтай бақты ұстап тұру үшін батпандай салмақ керек. Көлдің тақырға айналуы оңай, байдың пақырға айналуы оңай.